Осы братан айтады екен сол өлеңдерді. Біраз адамдарға өлең шығарып берген екен. Иә. Даже кім бар ғой, ана Қыдырәлі Болман, Қарақат бар ғой. Иә. Лұқпан Жолдас бәріне ән шығарып бердім, бір ән. Абай Бегиге аңсағаным деген ән шығарып бердім. Точно. Иә. Қай жердіксің, братан? Ау. Қай жердіксің? Туған жерім Қызылорда облысы. Қазал деген жер. Ұрым әлім. Братан, қор болып жүрсің ғой, братан. Қор болып жүрсің. Дауысы деген әлем. Братан, шаршадың ау деймін, бір өлең айтып жер алмайсың ба? Бір айтқан өлеңдердің диске алып айтып жер алмайсың ба? Осы ән Шәмші ағамыздың құрметіне арналады. Қабыл алыңыздар. Ән болып жаратылған, жан едің дара толған, айналдым қанатыңнан Шәмші ағам. Жүзіңді көндей жарқын, жырыңды жиған алтын, сағынды сүйген халқым Әнші ағам. Бейнен қалған еліңді. Кімге арнап салған? Шәмшіге, атамызға арнап шығарған ән. Гуглда қанша ән бар дедіңіз? Ой, білмеймін. Көп. Қанша ән бар? Нұри Камалдың бір қайырмасын айтып жүріңізші. Ал. Нұри Камал, Камалым ай, көндей ашық жанарың ай, қолым жетпей. Деген композитор өзі ақын, әнші. Міне бауырымызды қазір айтып жіберші, қанша күн болды тамақ ішпегенсіз, тамақ ішпеген? 3 күн болды тамақ жемегелі. 3 күн болды. 3 күн болды. Қандай әндер дейсің? Еркелеші ғашығым деген. Еркелесе ғашығым деген сенің әнің ба? Иә. Әндер деген үйде блокнотпен тұрғын да. Болды құда. Әлі жарыққа шықпаған әндер ғой. Болды. Бар ғой. Содан кейін мені